الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكم تاخر مص صدق التوبة تديد جالبا توبي غلغان عدامنن شنائي بولوا بول صول عدامنن توبي غلغان بيندنن توبي غلغان ساتنديگه اوتي ماңызды دنينن برا، يعني عدام توبيسنده شنشل بولوا برك. Шыншылдық деген не? Шыншылдық деген адамның ішіндегі бар нәрсе, ол сол бар нәрсені бар күйінше қабылдай алуы және сыртына сол бар нәрсесімен көріне алуы. Бұны шыншылдық дейді. Мәселен, кей кезде адамдар, момын мұсылмандар, тәубе қылдым, тәубе қылдым дейді, бірақ ішінде жан дүниесімен ол өкінбеуі мүмкін. Не болмаса, тәубе қылдым деген сөзінен кейін де сол күнәларды қайтып-қайтадан жасай беруі мүмкін. Ондай тәубе Құдайдың алдында, Құдайдың құзырында қабыл болатын тәубелердің қатарына жатпайды. Сол үшін бұл тәубеміздегі шыншылдығымыз өте маңызды. Адам баласы Алла субхана ва тааалаға тәубе қылу үшін, Алла субхана ва тааалаға қайту үшін шынайы болса, иншалла Алла субхана ва тааала ол адам баласының тәубесін естиді, иншалла қабыл қылады. Бірақ сол шынайылықпен, шыншылдықпен істеген күнәсіне өкініп, жалбарынып, хұшуымен, яғни Аллаһтан қорқып, сол істеген күнәсінің Аллаһ тағаланың алдында өте бір оны бір қара бет қылатын жамандыққа алып баратындығын сезініп, Аллаһ тағала қайтатын болса, иншалла Алла субхана ва тааала оның тәубесін қабыл қылады. Иә, кейде адам баласы өте әлсіз, пенде болғаннан кейін ол қайтадан күнәға барып қалуы мүмкін, қайтадан ол қателікті істеп қоюы мүмкін. Бірақ бастысы шынайы сол істеген қателігін мойындап, оны күнә екендігін мойындап, Аллаһ тағалаға кешірім тілеп, Аллаһ тағаладан енді мен оған қайтпаймын деп жаңа тәубе қылатын болса, иншалла Алла субхана ва тааала оның тәубесін естиді, иншалла қабыл қылады. Алла субхана ва тааала Тахрим сүресінде Я айюхаллазина аману тубу илаллахи тәубатан насуха дейді. Ей Аллаһа иман келтірген момындар, Аллаһ тағалаға насух тәубе қылыңдар дейді. Біз өткен сабақтарымызда насух тәубенің не екендігін айтып кеткен едік. Яғни ол ішіне тәубенің шарттарын толығымен қабылдаған тәубе. Міне сол шарттарының ішіндегі сол шарттарды нығайтатын, сол шарттарды жүзеге асуына себеп болатын нәрсенің бірі бұл шыншылдық. Сол үшін де адам баласы тәубе қылған кезінде Аллаһ тағалаға шынайы болу керек. Егер де ол шынайы тәубе қылатын болса, шыншылдығымен тәубенің шарттарын орындайтын болса, Алла субхана ва тааала аса роббукум ай юкаффира анкум сайиатикум. Аллаһ тағала міне олардың күнәларын кешіруі мүмкін дейді. Ва юдхилакум жаннатин таджри мин тахтиха ал-анхар, және оны астарынан өзендер ағып тұратын жәннаттарға кіргізеді дейді. Яғни бұл біздің тәубемізге байланысты, шыншылдығымызға байланысты, шынайылығымызға байланысты. Егер де Аллаһа шынайы тәубе қыла алсақ, шынайы қайта алсақ, сол тәубемізден кейін жақсы амалдарда бекем бола алсақ, Алла субхана ва тааалаға өзіміздің тәубе қылғандығымызды дәлелдей алсақ, иншалла Алла субхана ва тааала біздердің істеген момын мұсылманның істеген күнәсін кешіру арқылы, сонымен бірге одан да бөлек кешіргеннен бөлек жәннатына кіргізу арқылы не қылады екен? Өзінің рахметіне алады екен. Және де тәубе қылу деген сипат бұл Алла субхана ва тааала момын мұсылмандардың сипаттарынан, яғни шынайы момын мұсылманның сипатынан екендігін баяндайды. Сұрақ туындайды, момын мұсылман деген кім ол? Әркім әртүрлі айтуы мүмкін, момын мұсылман анау, момын мұсылман мынау. Біз білуіміз керек, Алла субхана ва тааала Құран-ы Кәрімде момын мұсылмандарды қандай сипаттарға ие екендігін айтты. Және де мүшриктерді қандай сипаттарға ие екендігін айтты, мұнафықтарды қандай сипаттарға ие екендігін айтты. Міне сол Алла субхана ва тааала Құранда кімді момын десе, знаешь, ол иншалла ол момын. Сол аяттардың бірі Алла субхана ва тааала Тәубе сүресінде момын мұсылманның сипаттарынан мынандай бір сипаттарын айтады. Әттаибуна ал-абидуна ал-хамидуна ас-саихуна ар-ракиуна ас-сажидуна ал-амируна биль-маруф ва нахуна анил-мункари валь-хафизина ли-худудиллахи ва башшириль-муъминин. Сондай момындарға не бер дейді? Сүйінші хабар бер дейді. Сондай момындарға иншалла момын екендігі жайында және сонымен бірге иншалла оның түбі соңы жәннатқа баратындығы жайында сүйінші хабар бер. Ол кімдер десе, біріншісі тәйбун, олар нелер? Аллаға тәубе қылушылар.
العابدون الله тағалаға құлшылық жасаушылар الحامدون الله тағалаға әрдайым мақтаумадақ айтушылар والراكعون әрдайым الله тағалаға сәжде қылып руку қылып намаздарын орындаушылар сәжидун والآمرون بالمعروف الله тағаланың жолына жақсылыққа шарлаушылар والناهون عن المنكر жамандықтан қайтарушылар والحافظون لحدود الله الله سبحانه وتعالى-ның белгілеген حدودтарын шекараларын толығымен сақтаушылар харамдарынан қайтушылар бұйрықтарын толық орындаушылар وبشر المؤمنين олардың момын екендігін міне соларды момын деп сүйіншілігін ертең қияметте олар үшін жәннат бар дейді міне бұл тәубе қылу бұл не екен момын мұсылманның сипаттарының бірі екен жалпы айтқанда алла субхана тағаланың рахметі өте кең иә алла субхана тағаланың рахметі өте кең бірақ дегенмен сонымен бірге алла субхана тағаланың ғазабы да алла субхана тағаланың қаһары да алла тағаланың азабы да өте қатты шадидул иқаб азабы өте қатты бірақ алла субхана тағаланың мархаметі рахметі момын мұсылмандарға ол өте кең кезінде сахабалардың уақытысында пайғамбар сам кезінде не болды табук деген соғыс болды табук деген соғыс болған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабалардың бәрін сол соғысқа дайындап жаңағыдай өздері жолға шығып кетті міне сол кезде сол сахабалардың ішінде үш кісі болды ол үш кісі олар кімдер кааб ибн мәлик және мурара ибн рабиа және де хилал ибн умайя деген үш сахаби икрам бұлар бұлардың ақшалары болды мал дүниесі болды соғысқа баратындай жағдайлары болды денсаулықтары да болды бірақ кейбір жаңағыдай нәпсіне беріліп кейбір жаңағыдай қателіктермен соғыстан неғып қойды қалып қойды кейбіреуімен кейін жетіп аламын ғой деп ойлады жалпы айтқанда соғыстан қалып қойды бірақ соғыстан қалып қойғаннан кейін пайғамбарымыз сам ұзақтап кеткеннен кейін артынан ілесе алмай қалды и сол соғысқа бара алмай қалды білеміз біз аллах тағаланың жолында күресуден қайтудан да қашып кетуден де асқан өте үлкен күнә жоқ бірақ дегенмен алла субхана тағала бұл кісілерге мүмкіндік берді тәубе қылуына бұлар тәубе қылды және олар тәубесінде шыншыл болды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тәбуктен қайтып келген кезінде бұл сахабалардың ішінде және сол кезде яғни мәдинадағы тұрғындардың ішінде тек қана бұл үш кісі ғана болған жоқ одан да басқа кісілер соғысқа бармай қалды оның ішінде мұнафықтар болды оның ішінде шынайы момын мұсылмандар болды міне сол мұнафықтар келіп пайғамбар саллаллаху алейхи алдына келіп әрқайсысы әртүрлі желеулер айта бастады менің жұмысым болып қалды менің бала шағам болып қалды менің түрлі түрлі желеулер айтты бірақ алла субхана тағала иналлаха алимун бизати судур дейді ғой жалпы аллах тағала көкіректегілерді білуші олардың ішіндегі нәрселерін бәрін білуші бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам оларға сен өтірік айтып жатсың деген жоқ мейлі деп бәрін үзірін не істеді қабыл қылды кезек сол үшеуіне келді бірақ ол үшеуі не істеген жоқ олар келіп әртүрлі желеу айтқан жоқ бәлкім олар өздерінің қателіктерін мойындап аллах тағаладан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кешірім тіледі және оларға бұдан алдыңғы мәселе мұнафықтардың бәріне мейлі деп үзірлерін қабылдады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бірақ оларға үндемеді бәлкім оларға жаза ретінде ешкімді олармен сөйлестірмейтін және ешкім олармен араласпайтын және ешкім олармен амандаспайтын қылып қойды тіпті олар өздерінің жұбайларымен де қарым қатынас жасамайтындай дәреже қылып қойды алла субхана тағала оларды міне сол бір айдың көлемінде солай сынады бірақ олардың шыншыл екендігі сондай өздерінің шыншылдығында тұрды бірақ алла субхана тағала сосын тәубе сүресінде олардың тәубелерінің қабыл болғандығы жайында 118 аятында аллах тағала олардың тәубесін қабыл қылды деді міне солардың алла субхана тағаланың алдында тәубесінің қабыл болуына септігін тигізген нәрсе ол не болды олардың шыншылдығы шынайылығы болды біз аллах тағаланы алдай алмаймыз өйткені аллахты ешкім алдай алмайды біздің ішіміздегі бар нәрсеміздің бәрін аллах ол не істеп тұрушы біліп тұрушы сол үшін иншалла біз тәубемізде шыншыл болсақ алла субхана тағала бұл тәубелерді қабыл қылады енді біз тағы білуіміз керек болған дүние ешкім аллах тағаланы пенденің тәубесін қабылда деп ешкім не қыла алмайды мәжбүрлей алмайды аллах өзі біледі өйткені ол кім өйткені ол құдай өйткені ол жаббар өйткені ол қаһар өйткені ол әзиз оған ешкім сен алла пенденің тәубесін қабыл қыл деп ешкім не істей алмайды ешкім оған қарай бір нәрсені уәжіп қыла алмайды бірақ алла субхана тағала тафаддулан біздерге мархаметімен біздерді рахметімен біздерге кеңшілігімен мейірімділігімен пенденің жасаған тәубесін қабыл қылады оның мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан ибн аббас және әнәс ибн мәлик радиаллаху анху риуаят қылған хадисте имам бұхари имам муслимнің хадис кітаптарында келеді бұл хадис пайғамбарымыз айтады
егер де адам баласының дейді бір уәдиде несі болса дейді, бір уәди алтыны болса дейді, бір көп алтыны болса, ол адам баласы не дейді дейді, менің тағы да осынша алтыным болса екен деп ойлайды дейді. Бірақ Алла субхана ва тағала оның көзі ешқашан тоймайды дейді. Оның аузын тек қана не толтырады дейді? Тек қана бір уыс топырақ толтырады дейді. Бірақ Алла субхана ва тағала пенденің тәубе қылған тәубесін қабыл қылады дейді. Бұның дәлелі пенде жалпы айтқан кезде қанша жермен Аллах тағалаға аси болса да, жалпы Аллах тағала оның тәубесін қабыл қылуға міндетті емес. Аллах субхана ва тағала оның тәубесін қабыл қылмаймын деп оны сол пендені сол жерде азаптауға да оның толық хақысы бар. Бірақ Алла субхана ва тағаланың мархаметі, мейірімі пенденің тәубесін қабыл қылады екен де. Біз білеміз, ислам бұл өзінен алдыңғы күнәлердің бәрін жояды. Яғни исламға келуден алдыңғы күнәлердің бәрін не істейді? Ол жояды. Дәл сол сияқты тәубе де момын мұсылманның осы тәубе қылған алдыңғы істеген қандай күнәден тәубе қылатын болса, сол күнәлерін не істейді иншалла, ол жояды. Біздер момын мұсылмандарға міндет болған нәрсе, ол мейлі үлкен күнә болсын, мейлі кішкентай күнә болсын, біз не істеуіміз керек? Әрбір күнәмізден тәубе қылуымыз керек. Әсіресе үлкен күнәлер кішігірім амалдармен олардың күнәсі жойылмайды. Бізде хадистер бар, мәселен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан намаз, екі намаз өзінің арасында күнәлер жойып отырады. Дәреттен күнәлер жойылып отырады. Екі Рамазан бір-бірінің арасында күнәлер жойып отырады. Қадыр түндері өздерінің арасында күнәлер жойып отырады. Бірақ бұл күнәлер үлкен күнәларға арналған емес. Үлкен күнәға момын мұсылман міндетті түрде не істеу керек? Ол Аллах Тағаладан кешірім тілеп тәубе қылу керек болады. Енді Алла субхана ва тағаланың мейірімділігі пенделерден тәубені қабыл қылушылығының бір тағы да бір көрінісі Абу Хурайра радиаллаху анхудан келген хадис, Имам Бухари мен Имам Муслим риуаят қылған хадис. Бұл хадисті пайғамбарымыз айтады, Алла субхана ва тағала екі пендені өзінің мейірімділігіне алып, өзінің рахметіне алып, өзінің махаббатына алып, олардың күнәсін кешіреді дейді. Оның бірі бір-бірін не қылған, бір-бірін өлтірген дейді де. Біреуі исламда болған, біреуі исламда болмаған кезінде исламда болған не қылған? Соғыста шахид қылған. Сосын ол тәубе қылған, тәубе қылғаннан кейін жаңағы исламға кірген, сол да Аллах жолында күресі болды да не болған? Шахид болған. Бұндай адамдарды Алла субхана ва тағала рахметіне, мархаметіне алған деген пайғамбар сұсының хадисі келеді екен. Жалпы айтқанда адам тәубесінде не болу керек? Шыншыл болу керек. Шынайы болатын болсақ, иншалла Алла субхана ва тағала біздерге бұл Алланың мархаметі, қарап тұрсаңыз, сен мынаны істегенсің, мынаны істегенсің, мынаны істегенсің деп есептеместен, біз шынайы Аллаға тәубе қылатын болсақ, Алла субхана ва тағала біздің қандай күнәміз болса да оны кешіруге дайын екендігі осы аяттар мен осы хадистерден шығады. Естеріңізде болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бір хадисі, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям алдыңғы қауымнан бір кісі жайында хабар береді. 99 адам өлтірген, иә, біз бұны сабақтарымызда айттық. Сол 99 адам өлтірген адамның да Алла субхана ва тағала не қылды? Оның тәубесін қабыл қылды. Кешірілмейтін күнә жоқ, ағайындар. Алла субхана ва тағала барлық күнәларымыз кешіреді. Бірақ ол күнәміз кешірілу үшін не істеуіміз керек? Тәубенің шарттарын орындап, шынайылықпен, ықласпен Аллаға қайтып тәубе қылсақ, иншалла Алла субхана ва тағала күнәларымызды кешіреді. Аллах тағала өміріміздің соңына шейін өзінің ғибадатында бекем болып, соңғы демдерімізде шынайы момын мұсылман өтуімізді Алла нәсіп етсін. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفره وأتوب إليه